Тәуелсіздік тарихындағы үшінші референдум аяқталды. Екі сағат бұрын еліміз бойынша дауыс беру тоқтатылды. Саяси науқанның өту барысы туралы хабар таратқан әріптестерім сәт сайын жаңарған ақпаратты жеткізуге тырысты. Тілшілер қауымы әлі де тыным тапқан жоқ, өйткені қазір учаскелерде де тіршіліктің қыз-қыз қайнайтын кезі. Солардың бірінде жүрген әріптесім Рауан Дели бізбен байланысқа шығуға дайын. Рауан Геннадийұлы, дауыс санау процесі қалай өтіп жатыр? Рахмет, Біржан. Жергілікті уақыт бойынша кешкі сағат 8-де өңірімізде дауыс беру аяқталды. Естеріңізге сала кетелік, бүгін облыс аумағында 505 референдум учаскесі жұмыс істеді. Онда 3000-нан аса адам дауыс берудің тиянақты заңға сәйкес іске асуына өз үлесін қосты. Қазір міне дауысты санау жұмыстары жүріп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай бюллетень көп, жұмыс ауқымды. Бұл да облыс халқының ерекше белсенділігін көрсетсе керек. Расымен де облыс тұрғындары таң қылаң бере учаскелерге ағылып өз таңдауын жасауға асықты. Бұл да олардың елдегі өзгерісті қалайтынын көрсетіп отыр. Расымен де мемлекет басшысының саяси реформалары елімізде кең қолдау тауып отыр. Енді облыс халқы бүгінгі референдум облыс халқының жаңа Қазақстанды құруға асық екенін, еліміздегі тұрақтылықты, экономикалық өрлеуді қалайтынын тағы бір дәлелдеп отыр.